Баршаңызға сәлем қыздар, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздерге сатылымға арналған мини пиццаның рецептімен бөлісемін. Өте дәмді, өте жұмсақ болып шығады. Видеоның маңызды бөлігін өткізіп алмас үшін соңына дейін қараңыздар. Шұңғыл ыдысқа ұнымызды салып, үстінен жылы суды құямыз. Үстінен 1 шай қасық ашытқымызды салып, бір араластырып аламыз. Жарты шай қасық тұз, 1 ас қасық қант саламыз. Өлшеп алған сұйық майымызды құямыз да жұп-жұмсақ етіп қамыр илейміз. Майының орнына зәйтүн майын пайдалансаңыздар да болады. Содан кейін маңызды айтады кететін жайт, ұнды салған кезде барлығын бірден салмай, аз-аздан салып илеңіздер. Сол кезде қамырыңыз толық араласып, әдемі иленеді. Қамыр дайын болды. Енді бетін жауып, жарты сағатқа тындырып қоямыз. Жарты сағаттан соң алып, бөліктерге бөліп, тағы да 1 сағатқа қалдырып тындырамыз. Егер бұл рецепттен сатамын деп ойласаңыз, барлық қамырды таразының көмегімен бірдей етіп өлшеп алыңыздар. Қамырды 1 сағатқа қалдырудың маңыздылығы біздің қамырымыз жақсы ашып, әдем болып көтеріледі. Осылай әрбір қамырды майлап қоюды ұмытпаңыздар. Бетіне жағатын соусы өте қарапайым, кетчуп және майонезден тұрады. Екеуін жақсылап біркелкі болғанша араластырамыз. Сырды теркадан өткіземіз. Сосискаларды осылай жіңішке етіп турап аламыз. Біздің қамырларымыз әдем болып көтеріліп, көпсіп тұр. Енді әрбір қамырды жайып, пиццаларымызды дайындауға кірісеміз. Алдын ала духовканы қыздырып қойыңыздар және қамырларыңыздың барлығын бірдей етіп, осылай дөңгелектеп жайып алыңыздар. Бетіне соусты тегіс етіп жағып аламыз. Содан кейін сосискаларды қойып, духовкада пісіріп аламыз. Содан кейін сырды салып, тағы сыр ерігенше тағы бір рет духовкаға 5 минутқа қойып аламыз. Осымен біздің мини пиццаларымыз дайын болады. Жасап көріңіз. Ұнаған болса комментарийге өз ойларыңызды жаза кетіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.